Бар барлық ойында аяқталып. Кеш түскен кезде бағана айдалып кеткен 81 сәт бәйгеден қайтып келе жатыр екен деп сол жерде онда. Бағана аламанға кеткен аттарды қайтып келе жатқан жері. Солдың бөлек қираттың бойында мін жоқ сөккендей, омырауының кеңдігі еңбектеп кісі өткендей, шынтағының қуысы жұдырық сиып кеткендей, шоқтығы биік жануар топыраш торы бұл емес мойнына ері кеткендей. Талай сиыз қызықтан келте құйрық құлын жал, осындай жүйрік төккөлмей сауырына қарасаң, жайылған жалпақ даладай, сомтияққа қарасаң, шапсаңда тасқа мұқалмас, құдайым құйған тағадай, шідерліктегі сіңірі көз сүйсінет көргенде саусаққа сыймас салалай. Қош жанарына қарасаң, шұғылашам жаққандай, мол тынысты кең танау бұрқыраған демінен, қапталдай шауып сынасаң қалмайсың сірә қақталма. Бұл күндегі жылқыда осындай тұлпар ат бар ма? Ашылды жырдың тиегі, бабалар қолда киелі, ортаңа жырды тастаған мен Жұмабектің жиені. Бурылбай талға қарасаң, сүмбідей сұлу сүйегі, бурылбай тал шапқанда бүкіл шөменнің жылқысы алдына басын иеді. Бағынды артық бабынан, шабылдау артық шабынан, шөменнің осы бурылын танитын қалқау шаңынан, көктемнің қоңыр кешінде қандырған шөлін қағынан, аязында ақпанның тегінде тойған қарынан, ыстығында шілденің айырған жылқы жауынан, қазан айында көктеген ебелекті жеп жүрсе де күнде шау барған. Осындай жүйрік ұстаған айналып өт жігіттер шөменнің сиез шалынан. Тұлғасын көріп деп айтқан бәрекелді қартыма, ат ұстаусының білетін қашаннан жарасты қазақтың көне салтына. Түп қарақшыдан өткенде бурылбай тал терлеген, түскендей жаңа келгендей жаңа қалпына, сүйегі қызған дүбірге көтермеші де қосылды, әруағын айтып алқына. Тебініп тізгін қаққанда бөлініп бурыл жөнелді, шекелеп қарап артына. Көтермешіге ұстатпай қиратта топтан бөлінді, қараңыз шама шарқына. Қайрулла мінген шын тұлпар бурылдың салды ізінен, топ бастап қалған жүйрікке тек озу басты антыма. Екеуінде екелдің намысы келе желбіреп, түскендей бүгін талқыға қайткенде қират көрсетіп, жүйріктігі жұлқынғана өшемекейдің халқына. Бұлқынып будан шыққандай, жеңілдеп жүйрік желпінді, артым аймақ қораздай сілкініп қират серпілді. Бөкенші тастап аяғын жұлқынып солса чөңкілді. Аламан қалса артыңда мақтанасың маңғаз боп, қисайта киіп бөркіңді алдына ат салмаған. Алдына ат салмаған бурылдың бағы кертілді. Таратқан тамырынан бейменбекті жар болды ен әруақ бабам шекті. Құбылған самал желмен құндыздай
ежен батнасы ақ көбікпен терін төкті. Сауыры төңкерілген құба қират жер тістеп ұмтылғанда жеке кетті. Қапталдап қират өте шыққан кезде бұрылдың бар мүшесі шаңға бөкті. Ат осы аламаннан арман барма, бөлектің бойы қызып қаны тепті. Қиқылап қалың күтіп алды, жаңғыртып дабылымен жермен көкті. Қираттың қуаныштан мойынын құшып, сол сәтте құлдау көзден жасын төкті. Айым құл қосқан көгалы тоймайтын көзің бір қарап. Байталдың ізінен келеді ол да сырғанап. Тарихты жазып отырмын, айтпаймын сөзді бұрмалап. Қаншама жүйрік болса да түскенді топқа шыңдалап. Басшысы қарттар бар істің, демеймін сөзді тауыстың. Ізіне еріп солардан көп әңгімемен таныстым. Қазақта жүйрік атта көп, керек қой атқа батта көп. Қазағымның дәстүрін жалынып жалғыз Құдайға жүрген бір ұлмын сақта деп. Сонымен Шөмекейдің ерлері дөйт-дөйт деп ұран шақырса, әруақ жұрттан кембеді. Жан-жақтан келіп жиналған кіші жүздің ұлының бұзылып жатты шеңбері. Ат шауып палуан күресіп тарқады біраз жерлері. Аламаннан баспайге әлімнің анық жеңгені. Құрман айда ол бабақ бөлекпенен құлдаудың көкірегін желгерінеді. Ау әлімге басшы сердалы, құттықтан шыққан шын тұлпар. Қираты жалғыз кермені, 150 жылқы бас бәйге. Бұзылмаған шеңбері елге қарай қайтарда, бір ауыр бүйір бөліп ап ошаққа анық бергені. Сердалыны басшы деп бір 9 бөліп сыйлады, ауылға басы кембеді. Абырой бұл қираттың, айдамаса да шөменнің буланып жатыр күндері. Шөмекейдің бұрылып шығаңдайтын шын жүйрік жылқыға осы көнгені. Алдына ат салғанға демеші шамы сөнгені. Қос тұлпардың да ізінен осы күнде шауып жүр ізінен ерген төлдері. Сыйынарым Жанқожа сартайлап ұран шақырса, елімнің даңқы өрледі. Жақсанның ұлы Айбектің ау қират деп жазған еңбегі.